Осылай қып, көрді, оның бәрі өз жаратылыста тұр, өзің бәрі неде тұр, осының бәрі өмірде тұр мінекей. Мінекей мына жігіттер енді қазір өтті ғой, қаншама уақыт көрді, ата жолын көрді енді. Енді осыдан кейін енді көрдің ал енді, ана ел жаман екен, анау Айша анандай қылған екен, пәленнен қалған, бірақ соларға еріп біз енді осы бүкіл Алла тағаланың берген кезін тастау деген болмайды ғой, теріс айналып, көбісі теріс айналып кетіп жатыр да. Міне еркектік емес та ол, қатынға бүйтіп көп бөліп, жаңағы тоныңды дотқа жаққа деген осыдан шығады да. Біз қазір қатындарға, аққуларға көп бөліп, талай еркек тастап кетті, талай еркектер әлі солардың сүмеңді қыспақ түседі десе қорқып кетеді да. Бірақ мынау іздену білу керек, жақсы жерін іздеу керек жаңағыдай. Мен өзім жаңағы басқа ордада жүргенде жаңағы сол жердің жаңағы тұрыс нелері ұнамай жатты да маған өзіме. Жаңағыдай жұмыстары нелері қалай жүрген жаңа көбінесе әйелдер жүр. Жаңағы мына кісі айтып отыр ғой, әйелдер жүрген жерде жаңағыдай не перлік не болып отыр, таза жүрмегесін өздері жаңағыдай бастарына жаулықтарын жаппай, аяқтарын жаппай сөйтіп ордада жабылып жүреді да сыртқа шығып жұмыстарына барғанда шешіп тастайды көбі. Содан да пайдалы болып отыр. Оның бәрін біз біле қоймаймыз. Міне енді қазір көзім жетіп отыр шынында да. Ол көз бояушылық болып отыр да сыртта адамдарға екі өмір иә екі өмір мынандай жерге келген кезде ордада жабылып жүреді да былай шыққанда далаға шыққанда иә ашық жүреді енді көрдің ба осыны қарай бұл бұның бәрі айналып келгенде осы ақпараттықтер зерттелу керек еді халыққа өзі айтылу керек еді мынау дұрыс мынау бұрыс оған мына имамдар кезінде шақырылды тарылды баталды көп қаншама имамдар сосын мына ақын жазушы кәдімгі жаман емес қой осы қоғамдағы көп не болып жатқандар алла тағала ол тағдырларында дұрыс нәрсе бергендер қазір осылар мына жазушы болып жатыр ана қазгуді бітіріп алды не болады бірақ айналып келгенде осыларды ана әбіліс бұлар кіріп алды да бірінші соларды аздырды да қазір ақынды қазақшылар сен текті боласың біз орыстан бөлінсек көріне ол керінше міне біз ана тығылған сайымыз қасқан сайын әбіліске осы керек біз өзіміз өзімізді ақылымыз негіздей береміз негіздей береміз біз әлемнен ажырап қаламыз біз қайта мына елбасының дұрыс біз әлеммен қосылуымыз керек бірақ елбасының мынандай саятын емес оны жасанды интеллект санамен емес біз өзіміз ата дәстүрімізбенен соны көбейту арқылы осы 27 жыл мына басқаның соны біз қосымша осы ата дәстүрімізді сақтап көрген кезде бұл кезде біз әлемге қазір осы заманнан тұрғанда 10 есе беделді болар еді да бұл жерде біз алақанымызды әлемге жаймас едік керінше әлем біздің ақшамыз ал деп отыратын еді да бізге үлгі көрсет деп біз сендердің елдеріңе барайық дегенде біз жоқ болмайды сендер дәретсіз біздің елімізге кіре алмайсыңдар деп отыруымыз керек та шекарамызды біз шекарамызды солай жабуымыз керек біз дәретсіздерге арамдарға жабуымыз керек еді да біз осындай мына осындай керінше біз оларға ашып біздің елімізді көріңдер ана келіп сасып естерін тастап мына басыңдар деп біз мына осындай саясат ұсынып алды бұның бәрі неге осының бәрін анау қазір әбілістің ұрпағы шайтанның жамағаты болып отыр мына біздің ақын жазушы ағамыз мына тұрған мұхтар шахановтың өзін талаймен кездесіп оның өзі екі жүзді қарасаң ана тілдің бәрін кәдімгі осы керемет мен қазақ осы текті болайын деп тұр бірақ ата жолына келді ата аналардан бата алып көрді содан қашып кетті оған ескертті арақ туралы айтқан кезде о неге ішуге болмайды деп айтты ақырына басына бәле тұрды түркияға барып анау жүрегіне ота жасады міне шахановтың өзі өтті ата жолынан бірақ соны зерттеп ол мынау ата жол дәстүріміз болатын деген ол қашты осыдан алып тұрған анау дос көшімін деп өзінің әкесінің атымен неғып жатқандар осылардың бәрі өтті әйел аққу болған осындай қанша анау отырған назарбаева кім дариға аққу ана аққулық қызың болады бірақ айналып келгенде сол бүлдіріп отыр да бірақ енді оны түсініп жатқан жоқ ертең қайғы қасірет алланың жоқтығы мынаны ертең соны пайда болады ертең анау мен шырылдап айтып жатырмын бір балаңды ертең анау елбасы ертең құртасың бір балаңды бір жұтасың сонан кейін барып түсіндіреді құдай дегенге ол түсініп жатқан жоқ ана керемет мен ақшам бар бұл дәрігерлердің бәрін балам аман қала алмайды алла тағала осылай көрсетеді дәрігерлердің бәрі қарап отырсаң өзін емдейтін аурумен асқазан ауруын емдейтін дәрігер өзінің асқазан ауру ана хирургтер өздерінің сонымен білемін бір иманды болсын бір керемет хирург болды кәдімгі сол кісі ана құдайға сенбейтін тұған талай үйінде мен табақтас болдым ғой мен балам секіріп жүрді да
ана ола құлай түсін айтты деген, ой бала өз қырап сенан соны түзетіп алған деп, қолдан ана баланың жамбасы оран екі жерден сынған еді, соны не қылып, ақырды өзіміз емдеп шықтық та енді, мен өзім емдедім соны. Ана гипске салып, оны сваркілеген жерімді ән дем салып, оны есік жауып қойып, шырқыратып отырып, оқылайтын тұғын. Сол бала деген қазір ешқандай білмейді да, соны айтты ол мүмкін емес деді да. Мүмкін емес сол болды деген, сондай ана сенбейтін еді да, бір күні барды да, бетіне бір не шыққан екен, кішкенде жара шыққан екен, жолдасын айтты, кесіп тастады деп. Бой қайда тұра берсін, жоқ кесті, соны кесті, соны қайтып кетті. Германияға барды, басқа барды, соны о дүниеге кетті. Осылай болып отыр, міне ол құдай осылай қылып сынайды да міне. Осылай қылып әркімнің өзінің білгенінен сынайды. Қазір біз білгіш болып кеттік осы білгеннен. Мінекей білгіштіктің өзі атыңды қазақшалай деді да, бәрін оп еп талды да, енді айналып келгенде солардың ертең бала шағасы сонан саналады да. Міне, бірақ оны түсінбейді. Ол 40-50 жылдан кейін ертең аналардың бәрі қысқара бастайды, түбі оны басқа біреулер ашады да. А, мынау оп еп деген, ол мына трансформация. Біз таңба арқылы біз қуатқа жалған әңгімеміз деп. Сол таңба арқылы 42 таңба арқылы біз құрғаттық жүйеміз ғой ардың жүйесі. Кер бабадан. Соны алып та мінекі елбасылар қазір қысқартып отыр. Біз ана 20-мен жүреміз, мынау дұрыс емес деп. Осының бәрі не? Осының бәрі өзіміздің ішімізде тұр да, жау да бәрі өзіміз. Оны кім жасап отыр? Осы білімді қоғам жасап отыр. Оны кім жасап отыр? Өзіміздің ағайын жасап отыр. Бірақ олар түсінбейді. Түсінбейтін себебі Алла тағала оларға ана жақсы өмірді беріп қойған. Көрдіңіз бе? Олар әлі түсінбейді, әдейі беріп қойған соны, тағдырындағы бұрын несін. Сондықтан олар сол өзінің өміріне өздері қарсы шығып, өздері өзі береді. Көбірек қаралып талсын деп әлі. Иә, беріп қойған ал. Сол ақылмен жеңісін деген ол, отрицание деген сол да, адамға. Сондықтан ол қауіпті, егер қазақ халқының білімді болмағанымыз, біз бермегеннің өзі, біз баяғыда алып тосып кетер еді да. Шамалы уақытта білімді алып не болдық мына 70 жылдың ішінде? Кім екеніміз танымай қалдық та? Білім дегеннің өзінің ішінде теріс ой болады. Біз тек қана ілімді болғанымыз. Ілімді де біз кітаптан алмағанымыз. Біз ілімді Құдайдың өзінен алғанымыз да, аянменен, уақимен. Солай не, бізге қаттану, Мұхаммед соған үлгі тұр ғой, Мұхаммед пайғамбарымыз ешқандай қаттанбайды. Оған оқуға болмайтын болды. Көріңіз ба, ана теріс ой кіріп кетеді. Әуелесі ана пері кіріп алатын еді, оқуға болмайтын болды. Ол не ғой, тіптен Құранның өзіне өзі түсіргенді өзі оқи алмады да. Солай өмірден өтті. Себебі неге? Құдайдан немен. Ол нағыз қазақ болып өтті да. Баяғы біздің қазақ әуелері. Міне қазақ деген тұр ғой, Мұхаммед пайғамбарымыз деген, сол қарасаң бұрынғы арыс, арыстардың несін қайталап отыр. Е, Дәуіт пайғамбарымыз жазуды білді ме? Ыбрайым пайғамбарымыз жазуды, ешқайсысы білген жоқ жазуды. Қолдарымен жазып сызбайтын еді пайғамбарлар. Мұса пайғамбар ғана білімді болды. Міне осының бәрі қазақтан тарайды, қазақтан тезі, бірақ оны түсініп отырған жоқпыз біз. Себебі бұл жерде енді бұл жерде біздегі ең қазіргі не күш қазақта бұл жерде еркектерде тұрған жоқ. Еркектердің бәрі кәдімгі айтқанда әдеп мынау. Баяғы анау неге қандарға неған кезде піштіріп жібереді да сосын әйелдердің арасынан қосып жүрген сол сияқты қазіргі екен. Ол бір еркектің несі болғанмен де сол әйелдер сияқты. Бұл жерде мына біздің әйелдеріміздің ішіндегі қазір қалың міне соғысып жатыр, шығып жатыр. Мысалы сіз қазір қамшыдан осын неғып отырмысың, әйелдерге айтсаң 40 күнде дайын болады да. Қазір осы неғып отырмыз, сонда әйелдер бар да. Әйелдер бейін біз еркек. Біз ана жамандық та көп әйелдердің ішінде. Бірақ соның ішінде ана сонда бейін батыр әйелдер бар мінекей. Қанды. Олар қалайда солар алып шығады. Бірақ енді солар алып шыққан кезде біз енді сол ғалымдардың арқасында еркектерді көтеріп алуымыз керек та. Еркексіз олар неге алмайды? Олар қазір өздері іздеп жүр еркек. Шында сондай бір еркек болса мен некеленіп аларым дегенде бар, ашық айтады. Олар түсінеді, осындайлар бар қазақ қалған. Алып шығады, өйткені бұрынғы біздің атамамыз кодтың бәрі ана әйелдердің қазір қанында тұр да, ал еркектердің тектілігі ол ана әулиелер болып тұр. Біз бірақ оған жалғану үшін міне қазір мен қалай да сізді ана сіздің тектілігіңіздің қазір бұрынғы сесіңіздің бәрі қаяқта тұр? Ол ана отырған сіздің сол ана шапан ар жағында тұр. Егер сіз сол шапан киіп сөйтіп жүрмейтін болсаң, сіз тексіз болып өтесіз бәрі. Міне 100 жерден бір не болған менде. Өйткені шапан кимей мына мәсімен бәрін істесем де, сол. Бәрі көрдің бе қорқыныш сол екен. Шапан сізді қазір сізге қорқыныш емес, көрдің бе? Ана, көрдің бе? Қазір енді бәрі мәсім үйір. Мен көріп отыр, мен қазір мәсім екен айғайлап отыр, жерде мен өзімді бәрі де өзімдікін істеймін деп ойлаймын мен. Енді көрдіңіз ба? Қазір сіз мына нені көрдіңіз?
мәсіні киіп көрдіңіз, иә? Үйрендіңіз. Қорқыныш емес, иә? Ал тақияны үйрендіңіз 4 жылдан бері. Қорқыныш емес. Қазір мен ана ойладым, айо, не ойласа ойлайды. Енді көрдіңіз ана, мен әдейі түртіп отырмын, шапанда екен қорқып кеттіңіз. Міне, ана осында көрініп тұр. Міне, ошай алмайтыр ма? Ана көрдіңіз бе, ана осында. Осында, осында тұр. Ол қорқыныш қаяқта тұр? Ол сізде тұрған мына перілік тұрған. Ол перілік дегенді ғой, ол барымызда бар. Ол жетілмеген жан. Ана алты жаныңыз жетілмеген. Көрдіңіз бе? Алтау араз болса ауыздар керек деген. Яғни сіз өзіңізге керек нәрсеге сіз өзіңіз қарсы шығып отырсыз. Міне тұрған. Қазіргі сол тұрған анау отырған осы тұрған бәрібір керемет. Осы ел бил атқарып жатыр, қаншама жұмыс атқарып жатыр. Осылардың бәрі енді жаман емес қой. Бұл халыққа қызмет жасап жатыр да. Міне халыққа қызмет. Бірақ айналып келгенде осында сіздікі сияқты тұр міне. Оларға өздеріне керек нәрсені халыққа беретін нәрсеге қорқыныш алып қойған да. Оны баспай ешқашан да отырған халық қалау депутаттар бәрі шетінен ғұлама болып отыр да, бірақ айналып келгенде орал туралы заңды тастап келіп жіберсе қорқып кетеді олар. Неге қорқады өзі білмейді. Еркектік жоқ та, сол отырған еркектер неге қорқатынын өздері білмейді. Бірақ айтады жоқ орамал дұрыс емес дейді міне. Дұрыс емес, біз ана Европа сияқты болуымыз керек дейді да. Ал оламарда қасиет тұр. Қызыңды орамал тартатын болса онда кие болады. Сенің қызыңа еркектер сұқтанбайды. Оның қорғаушысы болады. Біреу зұлымдық жасайтын болса, Құдай өзі қорғайды деген бізде ұғым жоқ. Есесіне бізде қызымызды көтін ашып, шашын жайып жібереміз, оның күзетісі жоқ. Ол барады да, бір жерге барады да, біреумесе бір жынның қолына түседі да, оны зорлайды, басқа не қылады? Әйтеуір алдайды, әйтеуір анализм бұзады. Оған ол шаруамыз жоқ. Міне қазіргі бұлардың мына күнгі асылдықты Алла тағала берген. Бұл ана әйел екеуі сол қасиет меңгеру керек, солған сол әулелік бір ұрпақ келу керек, ана ұрпақ тұрған, ана деп отырған ана баласы, ол нағыз сонда тұрды да, міне. Қасиет анау, қасиет көзде байланып тұрды да, тұмшанан. Сол қасиеттің көзін бұлағын ашу үшін өз не қылу керек, міне. Өзі енді келіп отыр, міне. Соның өзінде аяғында мәсі жоқ. Көрдің ба? Сол мәсі қиыны қалай ретінде, бұл өзінше бір қызмет істейтінде мені қызметін айырып қалам деген сияқты бір сондай бір қол. Қарашы ғой. Саған сен мәсігесің, саған ешкім не болмайды ма? Кәзімде ал киіп тұрған әйелдер ана мәсін киіп сыртынан шұлық киіп алады. Астына келген бәрі қорқын, ол да құбырақ дұрыс емес. Қайта ашық мәсені көрсеткен соң Алла соған риза болады да. Қазір енді ол да 200-лік ана мәсіні киеді, мәсі бар, бірақ жұрт көрмесін. Құдайдан қорқып тұрған жоқ. Жұрттың сөзінен, жұрттың пиғылынан, жұрттың ниетін соларға мен ана сұлулықты жоғалтып аламын деген. Анам сұлулықтың өзі тұрған сұлулық ол не тек қана адам түр емес қой. Ол сенің жаның сұлулығы, ол сенің бүкіл ішкі дүниең сұлулығы. Осыны ана Әбіліс тағы терістеп қояды да, біз сұлулықты кенші жариядан іздейміз. Құпиядан іздемейміз, жариядан іздейміз. Кез келген әйелді мейлі аяғы қисық дейсі болсын, киіндіріп не қылып қойсаң, ол сұлулық пайда болады. Анау сұлу. Керегі жоқ оның аяғының қисықтығы, оның түзулігі. Керінше ана ол айтты мен ана аяғым дүп түзу болса еркектер менің аяғым түзесі сұлу жоқ. Ол ана киінген ана аяғы қисық әйелден сұлу болмайды. Оның ішкі дүниесі сұлу. Бәрі сонан сұлу болады ғой. Соны бірақ әйелдер түсінбейді. Жалық болған сайын әйел сұлулана береді. Ішкі дүниесі сұлулығы. Оны адам жүрегімен түсінеді. Ал біз көзбен көргенді не қыламыз? Басын жылмалап, кәдімгі десін көрсетіп, маған жұрт әдемі деп айтсын деп. Екі түрлі айнаны жаратып қойған. Бір ана айна өзімізді көреміз да, соған қарап бағалаймыз. Екінші олы ана иманның айнасы бар. Иман арқылы. Адам сондықтан қазір көрінді, мына қазір халық иман бар, иман жоқ. Елбасымыздан бастап иман жоқ. Иман болса айнасы болар еді да. Елбасымызда иманның айнасы болатын болса, халықтың мынандай осындай неге зұлымдыққа түсіп жатқанын ол иман айнасы арқылы біліп, соған шешім шығарып күресер еді, ол сауап жинап кетер еді да. Өзгерте алмайды ол, ешкімге иман бере алмайды. Бірақ сол иманның жолына жол ашар еді. Анау отырған депутаттарда, анау отырған ақыл, анау Мұхтар Шахановтан, ана Мұхтарың жүрегінде иман айнасы болса, Мұхтар Мағайға Америкаға қашып жүрмес еді да, осы жерде отырып ақсақалдықпен соғысар еді. Бір адамға болса үлгі көрсетер еді да. Анау тұрған жазушыларға әй мен құсап жүріңдер де шапан киіп жазушылар одағын неге отырмайды? Яғымасы сүйіп неге көшеде жүрсе де бәрі сондай біз Мұхтар Мағауин ағамыз ұстамыз деп сіз сияқтысың бәрі еліктеп кетер еді. Ана жастар өлең жазып жүргендер о Мұхтар Мағауин ағамыз ұстамыз деп ол ана таз басын көрсетіп отыр мен төремін дейді да. Қаяқтағы төрелік онда? Өзінің
ана ішіндегі қатындық мінезін жеңе алмай тұрған кезде ол қаяқтан төрелі шығады. Ең үлкен кісілер осындай сөз айтатын болды да. Ана қара мен Дулат Исабектен қалды не қылдым, бірақ жеркеніп тұратын тұғым да. Қасқа бас, үш-төрт шашыменен не қылып тұрады, әңгіме айтып тұрады да анау. Ананың жаман іші шығып тұрады да. Жалаң аң бас деп тұр ғой, аң бас. Исі болады ғой соның. Өзіміз сезбейміз ғой. Сол аңның исі болады. Көрдің бе? Сізден де аңның исі шығып жатыр қазір. Мен оны қанша жиіркенсем де, бірақ бізде жиіркеншіліктен кетіп қалған, өйткені күнде ескеру. Ал сіздерден қазір ис аңның исі шығады. Соның бәрі не? Сол жалаңаштықтан шығып жатыр да. Сосын сол аңның исі аз шықсын деп көбісі айтады, айналайын әуелі киініп беріңдер. Соны қалыптастырыңдар, сасық істерің жағыңдар дегенмен де бәрі жетіп кетті. Кешігіп отырды, келді екеуі. Айттым, әйтеуір түсінді. Әйел киінген екен. Әйел киінген өтірік сізге көрініп тұр, мен өтірік көрім. Өтірік мінезіне келіп жанына жарасып тұрған жоқ. Ана киінген адамды біраз уақыт киінгеннен әйел байқайды өзіне. Ана орамал тартқанда жараспай қалатын. Ол не? Ібіліс солай көрсетеді. Бірте-бірте біраз соны өтсе ана сынақтан ана өріс пайда болады. Адам қараған кезде біз білмейміз, адамның өрісіне қараймыз. Өрісіне не? Ана өріс пайда болады да оны сұлуландырады ана орамалдар. Ана көрікті соны сұлуландырады. Ана өрісінде тұрады сұлулық. Біз бірақ оны түсінбейміз. Жүрек өрісті көреді ананың. Өрісін деген. Біз ана түріне қарап мына, олан түріне қарап шошып кетеді. Өй, мен мына орамал жараспайды екен деп. А ол өрісте тұрған қалыптасады екен. Оған уақыт керек екен деп. Ол ақыл жетпейді. Ана әйел кеше оның бәрі 200-ді ана. Мойны ол. Мойындап отыр өзі. Онда да киіне алмайды ол, киінбейді. Ана көрініп тұр ана көйлегін де осы ордаға келу үшін не қылған. Бізді алдай алмайды да мен кейін. Бірақ көзге сұлу рас, мен тез адамға өзі сұлу. А, міне көрдің, ол көзге сұлу деген сізде жете ояна бастаған. Енді қараңыз, жетенің бір қасиетін өзіңіз байқаңыз. Ана отырған жалаңаш, мейлі қандай сұлу ояна болсын, сіз соны жиіркеніп тұрасыз. Ананың мен ана жыныс мүшесін несін бекер көрдім ау деп та, әрі жерін. Өзіңіз не қып тұрасыз да, өзің өкініп тұрасыз. Ал енді соны киініп алған бір нені көрсеңіз, сіз соны сұлу деп қарағаныңыз қарағыңыз керек. Ана киім бар ғой. Сіз соны ұнатып, міне жете соны. Анадан жиіркенеді. Жете деген енді сізде жете оянса, еркектің жалаңбастығынан да жиіркенеді. Еркек, еркектің бала жалаңбастығынан жиіркенеді, ана жалаңыштан. Мен ана шорты киіп неғылған кезде, ана іштен ыза болып кетемін да ана. Әп-әйдік кәз үлкен шалдар шортын мен киіп, мәйкемен бүйтіп кетіп баратады да. Хайуан ол, өзің. Бірақ ана айқайлап тұрып айтқым келеді, әй хайуансың, жапсай мынауың деп. Ал ол ұнатқан ертең сол алпысқа келіп, елден асып, анандай болған еркектің ертең ұлы не болады соны? Артынан не қалдырды міне? Артынан ана ұлына ол соның бәрін жүгін қалдырып барады да. Қайталайды бәрі. Қайталайды анау мініп алады ғой анаудың бәрі. Анау тұрған жын, қонан жын, сасық есіне келіп барады ертең баласынан соны мініп алады. Онда егер мен дұрыс киіне бастасам, анан жын түсіп қалады баламнан да. Иә, сіз жаңа тағы да сіз өзіңіздің жас кезіңізде жатқан жындылықтарыңыз бар. Көлеңкеңіз шыққан. Жас кезіңіздегі қателіктеріңіз бар. Сол қателіктеріңізді сіз енді ана шәкәріміз айтқандай, мынау балалықтан өттім дейді да. Балалыққа дейін балалықтан өттінің өлеңі бар ғой. Сонда сіз бала кезге дейінгі ана қалыптан қуаттарын өзіңіз қортасыз. Ол өзің керегі жақсының бәрі өзіңде қалады қимын, сіздің өмір жасыңыз жақсы. Сіз 90 деген кезде де 90 байып отыратындай қалып жүресіз да. Себебі не? Сіз өз келеңкеңізді өзіңіз қайтадан қуат алып отырсыз. Сіз артыңызға ештеңе қалдырмайсыз. Көрдіңіз ба? Жамандық қалдырмайсыз. Тек қана сізде жақсылық, сондай үлкендік, сондай болады. Сонда сіздің балаңыз ең не істейді? Сіздің ертең немереңізді кіп кішкентай болса үлкен болуға тырысады да. Үлкен болуға тырысады. Өйткені неге? Ана атасының көлеңкесіне жалғанып тұрады. Алазы қорғап тұрады. Ана әжесі енді көрдің бе? Әжесі немереге әйел адам тікелей береді. Мысалы әжелер қазір әжелер ұмытып қалған, олар немереге қуат беріп жатқан жоқ. Міне немерені бағу деген біз ұмытып кеткенбіз соны. Бұның бәрі тылсымның заңдылығы, бірақ біз ана Еуропадан алған білімменен, Еуропадан алған деймін, сол Еуропаның өзі бірақ ізденіп әлдеқайда оны осы қазақты іздеп жатқанымен шаруамыз жоқ. Қазір олар әлем қазақты деп жатыр. Қазақта тұр. Олар біледі, қазақта бар екен. Қазақта бар екен білмейді, осындай бар екенін біледі. Оның егесі қазақ анау кім Шыңғыс хан маңғыл деген сияқты ғой, оның қазақ екен. Сосындай қылып ана алатаға не қойғанда, бірақ соны қазақта бар екен біз көрсетсек, олар лақ қояйын деп тұр да. А, біздің іздеп жүргеніміз осы ғой деп. А, соны көрсететін, оны жастар көрсете алмайды 40-қа дейінгі. Мінекей мына кімдер 40-қа енді толдыңдар ма? Енді бұлар да пісе бастайды.
Сондықтан олар қартқа дейін немесе осындай қып жүгіртіп қойды. Енді қуат келді, міне уақыт келді. Қырыққа келдірді, пісірді, міне асылып әкеп отыр. Енді осы менің айтқаныммен осы мен бір ойымнан шығармаймын ғой. Өмірден тәжірибе, өз сияқты өткендер бар. Осы мен айтқаным жүретін болса, ол ертең ана балада жазылады, бақытта өмірін қайтадан, тағдырын қайтадан жазылады да. Жаңа айтып ана бір орыс кеп дедім кеп өткен жаңа адам ата қауада тас бар ғой, қағаз құртта. Соңы өткен дейді, ана шопыр айтады, сонан де ана бала жүре алмайды дейді. Дісі бұған ғой. Тастан өткеннен кейін дейді, ана өз жүріп кетті дейді да, енді дейді, ана Алматыға келгенше түрегеліп тұрады дейді да ортада. Отыр десе, жоқ мен пастаю деп айтады дейді. Орыстың баласы. Орыстың баласы, ана қыз көреді дейді тұрған. Ана жүре алмай әбден азарланған ғой. Сонда дейді, соны түрегеліп келді дейді да. Сонда дейді, ана осыға айтып еді, жылда келген, жылда келеді дейді, дәл сол уақытта дейді. Ана орыстың бір несі бар. Ана ұлынан келеді. Ұлын алып келеді, екеуі өтеді дейді, жылда келеді дейді. Енді тағы мынандай бар, Төремөзекте мына қызылордан неде бар, жаңағы Гүлнұрана деген бар. Кейін соған құдық шықты. Басың бәрі шаң, үкіметтің қарамайды, кезінде таласты соған, садақаға таласты. Қазір ана мал шығып кетіп жатыр деп отырды қазіргі уақытта. Соған кезінде басында Нұртуған деген шырақшы сол айтады да, сендер дейді мына шаңға бүйтмей отыр, үстін былғанады деп отырсыңдар, бір орыс келеді дейді да полковник. Е, ол не істейді дедім мен. Ол келеді дейді, фуражкасын шешеді дейді, бүйтіп шаңға маңдайын тигізеді дейді. Көрдіңіз бе? Иә. Сосын неге дедім ғой? Қасиетін көрген ғой. Неге десем, сөйтсе ол былай болған, Байқоңырда космодромда жұмыс істейді екен. Әйелі қотыр болған, Америкаға апарған, Германияға апарған, Израильге апарған. Жағдайы бар. Иә, жағдайы бар ғой. Апарған жазылмайды таны. Неше түрлі дәріні. Сосын біреу айтты, ей, сен не қыласың ба? Мына жерде Святая Дева бар ма? Терімізік деген жерде. Соған апармайсың ба деген ғой? Сосын енді оның ойына келді, әкеле саламын, орыстар бір ізденбез ғой енді. Келгеннен кейін алған ана суын ішкен, сосын Нұрхан шуына шомдырған дейді. Сосын таңертең тұрса дейді, жоқ дейді, дым жоқ дейді. Содан ана орыс жылап жіберді дейді. Ана. Мен қанша әлемді айналып жүрмін, осындай нәрсе өзімнің аяғымның астында тұр деп. Сосын су алуға келеді дейді ана. Міндетті түрде су алуға келеді дейді, қайта ана қорқады дейді, қайтадан. Сөйтеді де келеді де фуражкасын жезіп, оның қорыққан намаз дейді, құраны маңдайын тигізеді дейді. Сонда әлі қызмет істей ме екен? Ау. Қызмет істей ме екен? Енді Байқоңырда одан бәрі енді Байқоңырда полковниктің шенінде болып не істейді ол? Байқоңырда полковник шеніндегі деген ол сіздің біздің біліміміздің әлдеқайда олар деген анау отырған нені жаңағы метафизиканы бәрін оқып кәдімгі білімділер ғой. Ғалымдар ғой олар, полковниктің өзі. Енді осыны бір жазса бір жерге. Жазған мен түсінбейді ғой ол, айтып осыны Назарбаев естімей отыр дейсің ба? Естіп отыр ғой, түсінбейді өйткені. Мен мынаны естігенде мен адамның өзі жымиып көңілденеді. Ол сізде қазір 4 жыл бұрын дайындалдыңыз, оқып жатырсыз, соның ана дәретті меңгеріп жатырсыз, сондықтан сіздің ана жүрегіңіз жаймен ашылып жатыр. Ал енді жүрегіңде жоқ, ана отырған мен міне отыр ғой ана Қазыбек Иса, олардың жүрегінде жоқ қой. Біз енді орыстан оптан ажырасақ болды, біз кәдімгі керемет текті боламыз, біз ана латмен неғыламыз. Олар өздерінің өздерінің жүрегіне қарғы сендіріп жатқандар не істейді енді олар? Ол түсінбейді, оның ішіне балталасаң да кірмейді мейлі, ол академик бола болсын. Жоқ оларда. Оны түсініп жатқан жоқ қой, мен жүрегімде жоқ, соны жүрегімді мен жауып жатырмын, ертең немеремді осыған шөберемді осына ертең қарғысқа ұшыратамын деп жатқан жоқ. Олар арпалысып жатыр да, міне сен ана атыңды қазақшала, әкеңмен жүр. Әрбір айтқан сайын әкесінен қарсы келіп жатыр да анау. Біз әкеммен кескір ұлы байтас оқ деген сайын ол оқыған менің бақсыдан құран сияқты да. Алла тағала сол айтып бергенде, біз құранды арқылы біз не қылатын болсақ мына исламда, енді ана орыстарға өздерін Паненчевич оф деп ана әкесін шешесін ешқашанда атын атамай жұрнақ қосып отыр. Міне ол ғылым ғой, сол ғылымды Алла тағала бізге берді ғой. Біз әлем бәрі атаматаның бәрін жүреміз ғой. Соны алды да біздің ішімізден ана перілер жындар шықты да бәрі быт шығып мақтанып жазды. Шымкентте 2 миллион ана орын алып тастаған екен деп. Міне осының бәрі қайғы қасірет. Енді осындай өз ішімізден шығарып тұр ғой міне. Біз өзінің ішімізден көрдіңіз ба? Бұл қалай мына? Адам әлем. Сол сияқты қазақ елі өзінше бір әлем тұрған. Сондықтан біз енді сол қазақ елін түзеу үшін сол әлемнің ішіндегі әлем әрбір адам өзінің ішінде болғымыз керек та, талап ету керек.
ішіңізді сіз түзеттіңіз ба? Сіздің балаңыз түзеледі, әйеліңіз түзеледі, ар жағында атама әруақтың жүгінеді, сіз өз қалыңызды, не Құранда да, өз қалыңызды түзеле бастайды. Өз қалыңыз түзелді ме? Сіз тағы да он адамға қуат бере бастайсыз. Сіз оны білмейсіз, кімге берді? Ол Васияға берді ме, Петроға берді ме, ол Асылбекке берді ме? Мысалы, Асылбек қазір бекерден бері кездестірді. Осы жерде кездесті ме? Сіздің қуатыңыз қалып отыр, Асылбектің қуаты қалып отыр. Яғни сіздің артыңызда тұр ғой әулиенің, айтып отырсыз ғой. Сол бабаларыңыз кезінде осында жүйке ауруын емдеген шығар. Көлеңкесін қосып жіберді. Бұл Құдайдың ісі. Сондықтан біз ешқашанда бір-бірімізді жек көруімізге болмайды. Біз әрбір қазақ болсын, не болсын, осы қазақ елінде жұмысын бір-бірімізді туысқандай сезінуіміз керек та. Бәрі айналып келгенде ғана әруағымен мен байланысым бар деп. Оның жамандығын жек көріп, бірақ оның артында әруағын ешқашан жек көрмеймін. Мен солай айтамын да, мен қандай болсын, оның артында әруақтар бар. Сізді мен танымаймын, ешкім емессіз маған. Тіпті келме десең, келмейсіз болады да. Оқи бер деп айтамын, қаншама адам болады. Бірақ 4 жылдан бері ниеттендіргеннен кейін, ай, осы кісінің артында бір әруағы бар деп. Мен сіздің артыңыздан әруақтан ұялғаннан шақырттым да, дайын болмасаңыз, келсіңіз деп. Міне, мен дегім, мен ал ертең сіз тіпті ұмытып қаламын мен. Өйткені көп сіз сияқты, талайнан. Ұмытта қаламын сіздің не айтқаның деген өйткені ол алмаса бір. Бірақ сіздің артыңыздағы әруақ ешқашан ұмытылмайды. Ол үш жерде қалды, жалғанды, біз ақыретке барған бәрі кездесеміз.